Рас мен солай, қазір әйелдер қауымы үшін бір көйлекті тек бір тойға ғана кию керек деген ұстаным бар. Әр бір тойға бір-бір көйлектен ала берудің өзі менің ойымша қалтаны қақ түсетін анық. Мысалы, бір тойға бару үшін әйелге көйлек, аяқ киім, сөмке, бәріне орта есеппен 130-140 мың шамасында қаржы жұмсалады екен. Енді дәулетті азаматтардың жұмсайтын қаржысын есептемей ақ қояйық, бірақ дегенмен жалпы күні-түні дүкен аралап, киім-кешек немесе өзге де нәрселерді сатып ала беретін жандарға қатысты медицинада психологиялық ауру деген сипаттама берілген. Шопоголизм дегеніміз не? Дерт пе, керісінше жанға дауа ма? Бұны бізге арнай мамандар айтып береді, олар студияда. Рахмет, Ирина. Біз көрерменге айта кетейік, осы тақырыпқа қатысты қосар ойыңыз болса, біздің студияның тікелей эфирдегі телефоны көрсетілген экрандарда. Ал біздің студиямызға психолог және маркетолог маман арнайы шақырылып отыр. Таныстыра кетейін. Ақгүл ханым біздің студиямызға келіп отыр. Ақгүл, айттыңызшы, шопоголизм дерт пе, әлде жанға дауа ма? Бірінші сұрақ. Ең қарапайым сұрақ. Дерт деп айтуға болады. Иә. Бірақ жұртшылық, мысалы, біраз мақала оқыдым, айтады, жалғыз бастылардың өзін-өзі сабырға келтіруінің бір тәсілі дейді. Ләззат алуының, серотонин гормондары, бақыт гормондары бөлінеді екен. Ол рас. Ол қай уақытта адам стреске түскен уақытта өзінің көңілін толтыру үшін әртүрлі әрекеттерге барады. Бірі мысалы тамақты көп жеуі мүмкін, екіншісі магазин аралауы мүмкін сол дүкенді, үшіншісі ішімдікке баруы мүмкін, төртіншісі достарымен бірге отырып жаңағы әртүрлі әңгіме айтып уақытты бос өткізуі мүмкін. Сол сияқты сол сәтте адам өзінің бір проблемасынан айырылғандай болады. Сол себептен оны серотонин бөлінеді және адам уақытша ұмытады деп қарастырылады. Бірақ ол уақытша емес. Шопоголик ол маркетологтардың құрбаны емес пе? Маркетологтың құрбаны деп айтуға да қиын, бірақ сөзіңіздің негізі жаны бар деп айтуға болады. Себебі шопоголик, егер ол алатын адам болса, ол бәрібір сол тәсілді іздейді. Қай уақытта. Ал маркетолог әдемі сонса, ол бір типатын тегізеді сол бағытта. Жалпы негізі, импровизациялық шопоголизм деген бар екен ғой. Сол жерде, мысалы, дүкенге барып өзімен өзі әпідемі жүрген келіншек, мысалы, қыз дейік, жағым, маркетологтардың, маркетингтің адамның сана сезімін зерттеп қойған тәсілдерінен кейін, қалай болса, еріксіз барып қалады. Бұл шопоголизмнің бүгінгі таңда өршіп кетуіне, дамуына ықпал етіп жатыр деген дерек бар. Ықпал етеді, себебі мысалы маркетологтық анализге тоқталатын болсақ, адамның бірнеше арналары болады, қабылдау арналары. Біреуі сипап сезіп, біреуі көріп, біреуі жаңағы айту арқылы. Егер әдемі сатушы сол баяу дауыспен әдемілеп сол ақпаратты берсе, жаңағы тыңдау арқылы қабылдайтын адам соны бірден алуға ұмтылады. Егер көру арқылы берілсе ол ақпарат әдемі ілініп мүсінге, онда ол адам тағы соны алуға ұмтылады. Яғни бұл қабылдау арнасына. Ал егер жаңағы сипап сезу арқылы адамның арнасы қабылданып, сол көйлекті ұстап көруге және оны киіп көруге мүмкіндік берсе, ол да әсер етеді. Ал егер үшеу қатарынан берілсе, онда міндетті түрде қазір ең дамыған тәсіл, маркетингтің тәсілі, ол Инстаграм. Әдемі қыз, блогер, танымал қыз, Адижа, бойы бірде 70 киіп алды, әдемілеп суретке түсті, бәленбай лайкты жинады. Сосын жағы бір қыз көрді, Айнұр дейікші, көрді, мен де осылай, мен де осыны киюім керек. Бар болған осынша, ертең ол 15 мың болады екен дейді, баратта алады. Мен де осындай лайкшыны, мен де осылай киіп тұрам деген сияқты. Қараңыз. Қалай ойлайсыз дегенде, ол көру каналы арқылы болып тұрады. Көру каналында кім, мысалы, мен көріп жақсы көрем ба, мұна костюмді мен ұнаттым ба, менде егер сипап сезу болса, мен ол барып міндетті түрде матасын ұстайым. Бірақ жаңағы жарқын сөрет бейне адамның психикасын соны тартып тұрады да, сол себептен ол жарасын, жараспасын, оны кием, кемеймін, ол алуға ұмтылады. Енді Ақгүл ханым, түсінікті айтып жатсыз, дұрыс. Дегенмен, сырт там, мысалы, кез келген, мен келіншегім бар, құрбалар бар, кез келген адам дүкеннен киім алады. Дегенмен, шопоголик екенін қалай білеміз? Бір симптомдары бар ма жоқ? Белгілі бір симптомдары болады. Мысалы, шопоголик қалтасында тыйым болмаса, қарызға алса да сол затты алмайтын байды. Кредит карталары бар. Кредит карталары бар. Әр дүкенде қызыл болып жапсырылып тұрған. Иә, қызыл болып жасыл.
оның өзі де әсер етеді. Себебі адам ұнатты ма, оны қандай да бір себептермен алуға тырысады. Немесе жеңілдік күтеді. Жеңілдіктер тіпті ең бір қасқыр тәсілі ғой маркетинг. Біз қазір осы акциялар, жеңілдіктер, сейламания дейді екен, жеңілдікке құмарлар туралы бір материал ұсынған тілшілеріміз көріп өтейік. Женілдік боп жатыр дегенді ести сала дүкенге жүгіретіндер аз емес бүгінде. Акция маусымы жақындаса болды, әрі сауда орталықтарының есігін сығалап, керек жарағының бәрін түгендейді олар. Кейіпкеріміздің айтуынша, женілдіктің арқасында біраз қаржыны үнемдеуге болады. Сыйлық деп беретін қосымша заттары да клиентті қызықтырмай қоймасы анық. Негізі мен үйге қажетті заттардың барлығын тұрмыстық техника болсын, кейін болсын, акциямен, жеңілдікпен алғанды ұнатамын өзім. Ал осылай жеңілдіктер болып жатады өзі. Жаз кезінде қыстық киімдерге, қыста, күз кезінде жаздық киімдерге деген сияқты. Сондай болып жатқан кезде алуға тұрсам, көбіне аламын. Жақында жаңадан үй алдық, сол үйге қажетті заттарды, біреуін алсаң екіншісі тегін деген сияқты заттарды алып келдім. Акция деген, жеңілдік деген сөздер жазылып тұрса, міндетті түрде соны барып көрім. Жеңілдік болатын уақытты да біліп алған бұл күнде, сол кезде барып алам. Әр маусым сайын жарияланатын акция кезінде сауда орталықтарында сатып алушылардың саны күрт өсетіні байқалады. Мұндайда тауар бағасы 50%-дан 70%-ға дейін төмендейдіміз. Көбісі тіпті қара жұма деген атау алған жеңілдік маусымына арнайы ақша жинайды. Керемет, пайдалы бейнесюжет, мен ойымша осы бейнесюжеттен кейін әңгімемізді маркетолог Мырзамен жалғастырсақ, студиямыздың қонағы Жәнібек Қыдыралиев. Осы турасында шапоголизм маркетологтардың арқасында десек те бола ма? Тым белсенді жұмысының нәтижесінде. Нәтижесінде. Осы ойыңыз. Ол да бір жағынан дұрыс, бір жағынан дұрыс емес. Өйткені кез келген адамның өзінің қалауы. Маркетингтің басты мақсаты ол тауарды тиімді бағамен сату. Ол үшін арнайы маркетингтік айлалар қолданылады. Мысалы жаңағы айтып отырған акциялар, олар офер деп аталады, уақытпен шектелген белгілі бір тауарды немесе қызмет түрін сату мақсатында белгілі бір уақытпен шектеп, бағасын мысалы шын мәнінде төмендеуі мүмкін, бірақ көбінесе оны бағаны өтірік бір апта, екі апта бұрын бағасын көтеріп, мысалы 10 мың теңге тұратын тауарды 15 мың қылады, бірақ жаңа жеңілдік науқанында оның өз бағасына қайтадан қойып, соның көтеріп жеңілдік науқанында. Негізі міне көрермен, міне тамаша, ең керек ақпарат айтылып жатыр. Егер байқасаңыздар, құлақ түрсеңіздер, ең көп сауда жаңағы неде ақшта, ол жаңа жыл науқанында өтіп кетеді екен. Заттардың 90% жеңілдік кезінде, жаңа жыл науқанындағы жеңілдіктердің кезінде. Міне Жәнібек айтып отыр, маркетолог, яғни сіз жеңілдікпен сатып алдым деген тауар шын мәнінде жеңілдікпен емес, жеңілдік науқанда өз бағасына сатылған тауар. Ол басқа уақытта қымбаттатылып тұр, иә? Жалпы ол нәрсе жаңа биг дата деп атады, жаңағы сіз жаңа жыл алдында дейді. Осы календар алынады, сол календар бойынша жақын арада болатын бүкіл мейрамдар болсын, басқа да күндер болсын. Соған орай жасалынатын дүние. Сонымен қатар жаңа «Черная пятница» деген ұғым бар. Осыны қазіргі кезде біздің Қазақстанда Құдай сақтасын қара жұма деп аударып жатыр. Сол қолданылып жатыр. Мысалы, маркетинг ол жақсы Америкада, Европада дамыған, бірақ соның Қазақстанға да келіп жатыр. Мысалы, бұрынғы кездері бізде түнгі сатылымдар болмайтын, қазіргі да түнгі сатылымдар, жаңағы биг дата бар, офер бар, уникалды бірегей сауда ұсыныстарын жасау арқылы халыққа өзінің товарын. Ақгүл, айтыңызшы, жалпы әйелдердің өзі бірдеңе сатып алуға құмар болып тұратын жандардың, нәзік жандылардың өмірінде осы маркетингтік қадамдар тым көп орын алып жатқан жоқ па осы қазіргі уақытта? Орын алып жатыр. Баланы ойнатуға барасың, айналаң дүкен. Тамақ ішуге барасың, айналаң дүкен. Өте қатты алып жатыр. Себебі мына супермаркеттің өзіне кірген уақытта да ол психикаға әсер етеді. Сен бір затпен келесің, сол себептен шығар уақытта бір емес ол 10 зат болып шығады. Міндетті түрде сол себептен магазинге барардың алдында, дүкенге барардың алдында өзіңе арнайы тізім құрған дұрыс болып саналады. Сол тізімнің арқасында не қажет тура. Мысалы, аяқ киім болса, сенде 5 пар болса, оның тағы 5-ін не істейсің? Бізде негізі маркетингтің тағы бір әдемі ұтымдық адамдар болады. Қазір эфирде жарнама. Одан кейін жалғастырамыз. Алыстамаңыздар.
көрермендер, тікелей эфирде Таң Шолпан, шапоголизм дерт пе? Оның емдеу жолдары бар ма? Осы турасында біздің қонақтарымызбен сұхбатымызды жүргізіп жатырмыз. Енді ғана қосылған көрермендеріміз болса, бізге қосылыңыздар, экраннан алыстамаңыздар дейміз. Енді осы турасында Жәнібек мырза, сізге бір сұрақ қойғымыз келіп отыр. Нейрофизиологиялық бағытта осы негізде жалпы маркетингтік түрлі айла тәсілдер қолданылады. Осы рас па? Акүл ханым айтып өтті. Иістерге байланысты, түрлі көзге байланысты, көруіне байланысты деген секілді. Осы турасын айтып берсеңіз. Әрине ол нейромаркетинг деп аталынады. Мысалы, сіздер сауда орталықтарына кіретін болсаңыздар, жаңағы арнайы иістер болады. Адамды және музыка, арнайы арналған музыкалар болады. Солар қойылып отырады. Соның арқасында адам ішінде жүргенде уақытын қалай өтіп кеткенін білмей қалады. Екіншіден, ол жаңа бір нәрсені сатып алуға психологиялық тұрғыдан адамға әсерін тигізеді. Сонымен қатар жасанды түрде жасалған адамның тиімді мен покупка жасаймын, тиімді сатылым жасаймын деген қалыптасу арқылы жасалынады. Мысалы, үш кофені алатын болсақ, екі кофе кішкентай және ортаңғы, оның бағасы арнайы түрде көтеріледі. Мысалы, 5 доллар, 6 доллар. Ал үшінші үлкенінде 7 доллар. Ал шын мәніне келгенде, оның жаңа екеуін кішкентай ол жасанды түрде көтерілген, и үлкені жаңағы адамға тиімді болып көрінеді де, жаңа кофені үлкені сатады. Сол секілді кез келген дүкенге кіргенде де баға саясаты бойынша кейбір киімдер олар сатылмаса да арнайы оның жоғары бағасын қойып қояды, оның жанында қалған киімдер тиімді болып көрінгендіктен адамдар жаңағы сатып алады. Құрметті көрерменге айта кетейік, біз басқа жерде маркетологтар бұлай құпияны ашпаған. Біз негізі қазір қарсыласады деп ойлағанбыз. Қорғайды, мысалы, психологияны наны қылып отырған маркетинг саласын жағы барынша жарнамалайды деп сөйтсем, Жәнібек жанашыр екен халықтың. Сізге рахмет, эксклюзивті ақпараттар айтып отырғаныңыз үшін. Енді осы турасында Жәнібекке тағы бір сұрағым бар. Істеп айттыңыздар, түрлі әуен. Бақты, мысалы, қандай өн? Мен дүкенге барады екен, бірақ байқамаймын. Әдемі әуен ойнап тұрады. Лаунж стиліне әдемі әуен шығып тұрады. Одан кейін бір иіс болады енді. Білмеймін, жеке мен мән бермейді. Әр брендтің өз иісі болады. Иә, ол да бар. Мысалы, қандай иістер қолданылады, қандай әуендер қолданылады? Ол жағын мен толығымен білмедім. Ол жағы ол сұраққа жауап беремін. Мен білемін. Мысалға, нан сатылатын жерде кофенің иісін шығарады. Кофе сатылатын жерде круассанның иісін шығарады деген сияқты адамның психологиялық рецепторларын ояту арқылы маркетологтар саудасын жүргізеді. Осы салаға байланысты сұрақ қоямын деп хабарласқан көрермен бар екен, желіде күтіп тұр. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Менің есімім Альбина, Қарағанды өңірінен хабарласып тұр едім. Мен негізі психолог маманға сұрақ қояйын деп едім. Менің негізі осындай бір мәселем бар, басымдағы, қазір мысалы Каспи Рэд деген дүние бар ғой. Кредит карталары. Иә, Каспи Рэд карталары. Сол арқылы мен үнемі мысалы дүкенге бір жерге барсам, жаңағы үнемі бір нәрсе алып қоя беремін. Мысалы керек болсын, керек болмасын, үнемі қызығып бір нәрсені алып қоя беремін. Содан кейін жаңағы оның мерзімі келген кезде енді ақшамды оны төлеу керек қой, мысалы жаңағы кастеретті тегін ақша беріп жатқандай қолданамыз. Сол мәселені қалай шешуге болады? Кредиттің картасын бұғаттау керек менің ойымша. Бұл шапоголизм ба, бұл онеманияның дамуына ең жақсы бір әсер ететін дүние деп ойлаймын. Кредит карталары, иә? Кредит карталары. Бұл жауапкершіліктен бірінші басталады. Шындап келген уақытта психологияда жігер, жауапкершілік деген бағыттар болады. Яғни адамның өзінің жауапкершілікті алу өте қиын. Мысалы, кейде болады, адам жалпы ақшаны жұмсау уақытында өзінің тапқан пайдасының аз мөлшерін жұмсау деген бағытта қарастырылады. Шапоголизмде өзінің тапқан ақшасын одан асырып жұмсау, яғни тіптен тереңге батып кету факторлары қарастырылады. Сондықтан да бұл бағытта міндетті түрде бірінші тоқталып кететін менің өзімнің келген клиенттерімнің арасында мынандай ситуациялар болды. Үйі жоқ, күйі жоқ, бірақ ақша керек па, ломбардқа алтынын жаңағы ноутбугын сатып жүреді.
сосын арнайы қалаған киімін алады, ол киімін жүзеге асырылмайды, одан кейін жұмыстан келесі жалақыға қайттан кредитке сөйтіп жүретін. Хотя балаларына қарай алмайтын, отбасын қалпа келтір алмайтын, проблемасы бастан асып жатқан адамдардың мына осы бағытта терең проблеманың астына кіріп кететіндігі жанашырлардан. Себебі адам шубыны киеді, сол жаңағы тонды, бірақ ол шубы, бір киген шубысы, оның 40 мыңға киген аяқ киімі, оның киген шапқысы, оның ипотекасының мысалы 2-3 ай жаңағы төлейтін жарнасына тұрады. Немесе баласының балабақшаға баратын жарнасының жаңағы жарты жылдығын көтереді. Немесе жаңағы отбасындағы тағам тамағының бір жылдығын қарастырады. Енді жаңағы көрерменіміздің сұрағы, осымен қалай күресем дейді. Күресу бірінші сұрақ, ол қаншалықты маған қажет. Бірінші, менің мақсатыма жетуге ол кедергісін туғызама, әлде менің бұл неге алып келеді деген. Шыны керек, бұл сұрақты өзіне қою және оған жауап беру көп адамның қолынан келмейді. Сол себептен бұл бағытта арнайы мамандарға бару керек. Психологқа жүгіну керек? Жүгіну керек, талқылау керек. Себебі шақпагализмнің өзі адамның өмірінен қанағат алмау факторынан да туындайды. Мүмкін жақындарымен көбірек араласу керек шығар. Жақындарымен көбірек араласу да мүмкін, немесе отбасындағы проблема, анасымен проблема болуы мүмкін. Айтуға оңай. Айтуға оңай. Осы турасында біздің тағы да бір көрерменіміз бар екен, сіздерге маркетолог мырзаға сұрағы бар екен. Тыңдап тұрмыз, қайырлы таң. Эльмира, қалайсыз? Саламатсыздар. Қарағанды қаласынан звондап тұрмын. Қарағандылықтар белсенді бүгін. Мен мына жаздыгүні болатын жеңілдікті туралы сұрайыншы дегем, мен маркетолог жігіттен. Біз енді осы жасқа дейін бір норка шубы кимеппін. Сол норка шуба аламын ба деп ойлап жүргенмін. Содан жеңілдіктер болады ғой, олар сол өзінің бағасынан мысалы 50%-ке түсіріп жатады. Сондай жағдай, сондай неге сенуге бола ма? Сенейін ба, сенбейін ба енді деген сіз айтқан сөзден кейін ойланып қалды. Ондай сенуге болады, егер де ол тауар жаңағы 2 жыл бұрынғы трендтан шыққан болатын болса, ал көбінесе жаңағы 50%-лық жеңілдік деген ол өтірік. Бүлдіріп қойды мына кісі тағы айтып қойды. Арзанын алыңыз, бірақ ол сәннен шығып кеткен. Сәннен шыққан болса жеңілдікке сенуге болады, ал қазіргі жаңа үлгі болса бұл енді жалған ақпарат. Жоқ, менің ойымша егер ақыры дүкендердің барлығы маркетингтің дәстүрі бойынша жеңілдіктер науқанында өз бағасын сатып басқа уақытта қымбат қылатын болса, кешірмеді, жеңілдік науқанын күту керек ондай болса. Әлде қалай? Жеңілдік науқаны ол мысалы медиаплан жазылады кез келген компанияда, и сол медиапланға байланысты кейбір тауарлар көп сатылады, кейбір тауарлар сатылмайды. Сатылмаған тауарларды сату мақсатында сол тауарларға арнайы жаңағы жеңілдіктер жасалады. Қайтпек керек енді, айтқызыңызшы. Шешек қорқынбай. Қалай емдейміз? Қалай емдейміз? Бірінші мақсат керек. Бірінші, екінші жігер керек. Ал егер адам бәрібір өз-өзін ұстай алмай жатқан уақытта, онда арнайы маманға жүгіну керек. Себебі бір бағыттан шыққан уақытта бұл тәуелділік қой. Екінші тәуелділікке айналып кету өте жеңіл болады. Ал арнайы мамандар қалай жұмыс жасайды? Мысалы, сіз қалай жұмыс жасайсыз? Сіздің тәжірибеңізде шапагалистер болды ма? Шапагалистер болды. Мысалы, келеді проблемасымен, проблемасының астын қараған уақытта ақшаны көп құрту мәселесі. Енді ол нағыз психологтардың жұмысы болып тұр ғой. Бір жағынан маркетологтармен тікелей байланыстасыз, себебі маркетологтармен адамға психологиялық тұрғыдан затты өткізу, иә, мақсат. Екінші жағынан кейін сосын шапагализмнен емдейсіз. Енді бізде маркетинг жасауымыз керек қой жұмысымызды. Тек құтқарып айналыңыз, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап деді біздің дана хакім абай. Құрметті көрермен, өзіңізді құтқаратын өзіңіз ғана. Иә, мен мысалы қорқыныш дегенді көріп отырған кезде қатты қорқып кетсем, бұл жай ғана кино, жанында қазір көптеген камералар бар, режиссер бар деймін. Сіз егер дүкенде қатты өзіңізді ұстай алмай қалып жатсаңыз, есіңізге түсіріңіз осы сұхбатты. Бұл жерде психолог пен маркетолог жақсы жұмыс істеген. Бұлар мені алдап тұр. Мүмкін көмектесетін шығар. Сол, біз Иринаға сөз берейік. Сіздерге үлкен рахмет. Рахмет, әріптестер.